Сәлем, сәлем! Жансаяның арнасына қош келдіңіздер! Бетіміз қатып қалды ма, достар? Біз құпия, Жансаяның құпия Санта болады екен сыныптасына. Соған сыйлық таппай жүр қой. Үлкен проблемаға айналды ғой ол, құрсын. А, маған бала түсті еще. А еще ұл бала түскен Жансаяға. Сонымен, ұл балаға не керек екенін білмейміз ғой. Екі дүкенге кірдік. Білмеймін, мама, блокнот әперейік десем, мама, ол блокнотты жақсы көрмейді, блокнот толтырмайды, ол неғылады дейді. А, вкусняшка ала салайық десем, ой, мама, жігіт қой ол, қалай ол вкусняшка жеп отырады дейді. Енді сонда не аламыз? Оны не жақсы көретінін білмеймін мен. Осы ұл балдарға ше, таңқаламын. Біз даже Ерасылға не сыйлайтынымызды білмейміз ғой, иә. Ерасылдың туған күнінде, мысалы үшін, қандай сыйлық алсақ екен деп басымыз қатады кәдімгідей. Балдар қыздарға ойланады. Риза боламын ғой ұл балдарға ше. Ұл балдарға негізі біз түгілі өздері де білмейді ғой не керегін, шыныңды айтшы. Ерасылға, мысалы үшін, саған ақша берейік, не аласың десем, білмеймін дейді. Саған не керек десек, білмеймін дейді ғой. Соға. Сол сияқты ұл балаға не беретінімізді білмейміз. Енді анау үлкен Динаға кетіп бара жатырмыз, оны көреміз. Болмаса тағы да үш төрт әдемі әдемі дүкендердің несін тауып алдық 2ГИС-тен, соған барамыз. Ұл балаға не керек, комментарийге жаза беріңіздерші сіздер. Ал біз келдік. Мына жерде жаңа жылдық атмосфера. Бізде Жансая сыйлық іздеп келген. Жансая басқа зат көріп кетті. Мынандай әдемі тәттілер бар екен, тәттілер салынған қорапшалар. Күшті да. Аха, бірақ бізде Жансая: мама, ол ұл балаға құр вкусняшки ұят болады дейді. Сонымен, іздеуге келдік. Ал кеттік, не аламыз? Вау, жаңа жылдық атмосфера. А, типа осылай жасайсың. Лего ғой, иә. Ай, жынды қыз. Бесінші сынып оқитын ұл балаға мындай машина апарып бере салайын ба дейді ғой. Ай, ұлдар, ұлдар деген өзі қызық әлем ғой. Не беретінімізді білмейміз. Біздің Ерасыл да сондай ғой. Ерасыл, сен туған күніңе не алып берейік, саған тосын сый жасамай ақ қояйықшы, өзің ақ айтшы десең, мама, мен білмеймін дейді. Өзіне не керегін білмейді ғой. Әй, сен бірдеңке, бір зат армандап жүрген шығарсың, арманыңды айт десем, мен қызбын ба не армандайтын дейді. Білмеймін, мынандай зат та жақсы ғой негізі. Бір Ал. нелер бар ғой, анау бір көргенмін ғой видеоларда, мысық болып далада жүретіндер, солар осындай кітап оқитын сияқты ғой мынаны қарасаң. Фыр фыр жүріп кеттік, көрейік. Кімді айтқан, нені, неңді айт, не айтқанын түсінбедім бірақ. Ана инстада жүреді ғой. Білмеймін. Мынандай нелер апарып бер, жан жануар болмай ма? Не ол? Мысық асырайтындар. Мысық асырайтын? Кеше ойыншықты салып қойсаң. Ой, достар, миымыз қатып кетті. Пижама алып барып береміз ба, жоқ? Мынандай ше, мынандай мынандай футбольный нелер алсаң болмай ма? А, ұнатпай ма? Бір футболка ала сал, болмай ма? Ұнамай ма? Ой, пырма, мысалы үшін, үйге кисе де ғой, болады ғой. Біздің Жансая қызық қызық тайный Санта болайын деп тұр ғой. Не ол, бөпенікі? Не қыласың бөпені? Бөпен киім емес. Біздің Жансая мына арадан қалпақ алып алды, ұнайды дейді. Біздің Жансая қатты ұнатып қалса, бітті ғой. Жұмсақ, әдемі. Алып алдың ғой енді. Өзіңе ұнаса болды. Жүр. Кеттік. Аялаға бір перчатка алдық. Негізі Тайный Санта болып шыққан адамдармыз. Өзімізге сыйлықтар алып кеттік. Ой, мынаны қарасаңшы, типа анау бір қызыл стильдегі адамдар только осыны киіп алып концертке шықса. Солай ма? Кеттік, жүр. Ана жақта да бір жадыра келе жатыр, мына жақта да бір жадыра. Мынандай күшік апарып бер. Мен сияқты жалқау біреу екен. Мойындағаныңа шүкір, е, біледі екенсің ғой, иә? Өзің жалқау екенін біледі екенсің ғой сен. Ту, ерекше бірдеңке көрсе болды, біздің Жансая бәріне қуана береді ғой, жаным, жаным. Таста, болды, ойыншық ойнайтын қыз емессің, сабақ оқисың. Просто ну. Давай, кеттік. Мысалы үшін, қараңдаршы, біздің Жансаяға қыз түссе, мынандай әперуге болады да, шаш күтіміне. Ол ұл балаға да тұр екен ғой. Алуға болмай ма? Ал. Ұнап. Ұнап тұрған жоқ десеңізші. Иә, ұл балаға мына болмай ма мынандай? Мынандай заттар? Әй, жоқ, шли бритва керек емес енді. Мына, мынау ше, мынау. Ойбай, ол кішкентай бесінші класстың баласы екен ғой, ойбай, миым ашып кетті менің. Бізде қыз Инстаграмына салып отыр. Тайный Сантамыз бабл ти ішіп кетті ғой. Сыйлық іздеп шыққан Тайный Санта. Ой, бірінші араластырып ұмытыппыз ғой. Араластырсайшы енді. Жоқ, оны өйтіп араластырмайды ғой, трубочкамен. Аха. Бір жағына балмұздақ жеп, бір жағынан бабл ти ішіп отырған Тайный Санта. Күшті. Екеуін араластыр енді. Менікі екеуі де бір неде. Мен сияқты таңдамайсың ба? Сразу. Ой, таппадық, достар, таппадық. Ал, достар, біз таппадық. Үмітімізді үзбейміз, тағы да іздейміз, иә? Тағы іздейтін боламыз. Енді тағы да бір екі дүкен бар, соған кіреміз. Доп алатын шығармыз. Соңғы шешіміміз допқа деп тоқтаттық. Доп әдемі сияқты. Ұл балдарға доп жақсы ғой. Қатты ұнайды ғой. Иә? Ки, ки, ки. Мә, өзіміз қатып қалдық. Мына қыз деген мені мына жерге алып келіп, сонымен балмұздақ жеп, өзіміз қатып қалғанбыз ғой еще. Мороженое қосылған бабл ти ішіп, вообще қатып жатырмыз. Жүр. Еще не түсіріп алды ғой тренд. Бұл енді жап, кеттік. Осындай ұнап жатыр біздің Жансаяға. Осыны аламын дейді. Қайсы? Күшті ма? Күшті. Ал, достар, біз затымызды алдық. Біз осы футбольный допқа тоқталдық. Қасына вкусняшка қосады. Енді Жансая өзіне күшті бір кофта алды. Ұнады ма? Иә. Кофта ұнады ма? Иә, қазір. Сол мектепте екен. Мектепке. А. Жаңа жылға кетіп бара жатсың. Тағы да киім демей. Кидіргі. Ал, достар, Жансаяны анда отырғызып кеткем. Мені күтіп отыр ма, іші пысты ма, білмеймін. Өзіме киімдер көрдім, киімдер алдым бірсыпыра. И куртка алдым. Қазір көрсететін болайын. Бірінші Жансаяны тауып алайын, мен қайда отыр ол? Мына жақтарға отырғызып кетіп едім. Ал, достар, мені көп күтіп қалмадың ба? М? Жаймаңды жай қойып отырсың ғой базардың ортасында. Достар, өзіме куртка алып алдым. Қалай мен курткам? Болады, күшті. Жараса ма маған? Болады деген сөз ол не, ол ұнамайды деген сөз ба? Болады деген сөз күшті деген сөз ба сонда? Аха. Ақтауда сондай ғой. Мә, мені түсір, мен көрейін. Осындай куртка алдым, достар. Да-да-да. Короче, ана пальтодан жаурап кеттім и осындай әдемі куртка алып салдым. Жылы екен. Мына қыз балмұздақ әпермегенге куртка алмай салдым. Балмұздақ әпергенде жаңа жақсы болды, Жансая. Қатты жаурап кетіп, куртка аламын дедім ғой. Ал, достар, біз қайтып жатырмыз, таксимен кетіп бара жатырмыз. Біз үйге келдік. Ой, қаңғып қайда бармадық екеуміз, иә. Сонымен, достар, араларыңызда Тайный Санта ойнап жатқан кім бар? Достарыңызға не алып жатырсыздар? Ұл бала түсіп, біздің Жансая сияқты миы қатып жатқандар бар ма араларыңызда? Ал, достар, Тайный Сантадан қандай зат алып бердіңіздер және де сіздер қандай зат алдыңыздар, комментарийге жаза кетіңіздерші, бізге қызық, оқимыз. Мынау ашық ау деймін. Жүр. Үнемі осы жүк лифтісі бірінші келеді. Бізге қызық, Тайный Сантаға не алып, не қойып жатқандарыңыз. Біз енді Жансаяның сыйлығын алдық, енді Жансаяға қызық болып жатыр, маған қандай сыйлық береді екен деп. Күшті. Барлық кез мектеп кезінде қызық қой негізі, мектеп кезі. Косметика. Достар, лайк басып, Жансаяның арнасына тіркеліп алыңыздар. Рахмет сіздерге қолдап жүргендеріңізге. Рахмет.